Оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданының ішкі істер бөлімі 14 кісі өлімін жасырып келген. Солардың бірінде полицейлер аса зорлықпен өлтірілген мәйітті көре тұра қылмыстық іс қозғаудан бас тартқан. Аудан прокурорының айтуынша, марқұмның кісі қолынан қайтыс болғаны және оның айуандықпен өлтірілгені жайында сот медициналық сараптамасының қорытындысы бар. Осыған қарамастан тәртіп сақшылары күдіктіні іздеуге ешқандай амал қарастырмапты. Ал ең сорақысы дәл осындай дерекпен бір ғана Ордабасы ауданының өзінде 14 жағдай тіркелген. Қазір 14 кісі өлтіру қылмысын тіркеуден жасырған қызметкерлерге қатысты прокурорлар тексеру жүргізіп жатыр. Аса ауыр кылмыш жасаган азаматтарды аныктоо менен алардын кинәлүүлүгүн далилдөөгө багытталган эч кандай тергөө жедел амалдары эч кандай жүргүзүлмөгөн. Биз менен казыркы таңда бул 2 дерек боюнча 2 кылмыштык иш козголду.